Қазақстан акциялары. Осыны қарастырамыз бүгін. Оның алдында компанияның жаңалықтарымен сіздерді таныстырып кеткім келеді. Соңғы кезде компанияда өте көп жаңалықтар болып жатыр. Жобалардың жұмысы жаңартылып жатыр. Оны өздеріңізде білесіздер. Қарап, байқап отырған боларсыздар. Бүгін 10-90 жобасы туралы сөйлейміз. Ал жұмыстың барлығы қайнап жатқан қызу жері ол бинар. Жаңартылған бинар, WebToken Profit-тің жаңартылған бинарында барлық деген жаңалық сол жерде болып жатыр. Қазір сіздер білесіздер, 2021 жылы WEG монетасының эмиссиясы шектеулі болған, сол аяқталды. Сондықтан да қазір WEG монетасымен жұмыс істеп тұрған проектілер аз, өте аз. Енді оның бірден бірі қалған Golden Ratio проектісі. Ал көбінесе WebToken Profit жобасының барлық бағдарламалары Raido токеніне ауысты. Raido токенін білесіздер, 100 миллион штук. Сондықтан да қазір жаңартылған біздің бинарда Raido-да жұмыс жасап тұр. Одан басқа қазір мына қарқынды дамып жатқан бұл 10-90 жобасы. Бұл жоба осы жылдың 8-ші наурызында бастауын алған, стартын алған. Мүмкін кейбіреулеріңіз, кейбір командалар аншама көңілдерін бөлмей, қарамай, басқа жаққа көңілдері бөлініп жатқан болар. Бірақ та 10-90 жобасы ең тез, ең жылдам табыс алып келетін жақсы жобалардың бірі. Енді қазір жаңа айтып кеткендей, жоғарыда айтып кеткендей, көп бағдарламалар Raido-да жұмыс жасап тұрғаннан кейін, қазір WebToken Profit-тің партнерларының көбісінің көзқарасы осы 10-90 жобасына қайтадан тігілді, қайттан назарымыз аударылды 10-90 жобасына. Сондықтан да қазір қандай жаңалықтар болып жатыр, қандай промо болып жатыр 10-90-да, соны қарастыра кетейік. Осы жерде менің ойымша көп партнерлар өздеріне 10-90 жобасында кабинет сатып алды. Кабинет болған кезде бұл жерде 3 лицензия бар, білесіздер, иә? $30 лицензия, $300 лицензия, онан кейін $3000 лицензия бар екен, білесіздер, иә? 4-ші лицензия $30000 тұрады. Сондықтан да сіздерді 10-90 жобасында әйтеуір бір кабинеттің иегері деп санаймын. Себебі 10-90 жобасында ыңғайлысы не? Лицензияның ешқандай шектеуі жоқ. Сіздер кабинетті бір рет сатып алдыңыздар ма, кабинеттеріңіз үнемі жұмыс жасайды. Үнемі жұмыс жасап тұрады. Лицензияның уақыты бітіп қалады деп қорықпайсыздар. Тек қана сіздің сол сатып алған лицензияңызға сәйкес сол кошелегіңізде арнайы бір лимит жұмыс жасайды. Қазір соны қарайық, иә? Міне қараңыздар. Бұл жерде модуль деп бөлінеді. Міне енді қараңыздар. 3 модуль, $30 модуль. Бұл жерде сізде кошелегіңізде тек қана $300 жұмыс жасайды, стейкингте тұрады. Осы кабинеттің шектеуі осы $300. Үшінші модульде, $300 модульде сіз тек қана $3000 жұмыс жасата аласыз, стейкингке қоя аласыз. Бұл шектеуге жеткеннен кейін сіз кабинетіңізге келіп түскен командаңыздан тапқан табысыңызға келесі лицензияны, үшінші лицензияны, үшінші модульді сатып алсаңыз болады. $3000 лицензия. Бұл жерде сіздің кабинетіңіздің шектеуі, лимиті $30000 құрайды. Енді бұл жерде модульдер бір-бірінен немен ерекшеленеді, содан кейін айырмашылығы қандай, иә? Сіздерде $30 модульда айына емес жылына қойған долларларыңыз
жылына 50% алып келеді стейкингте тұрған, иә. Екінші модульда, $300 модульда жылына сізге 60% стейкинг алып келеді, иә. Өсімақы, табыс дейік, пайыз дейік, иә, $60 алып келеді. Ал $3000 модульде енді бұл максимум дейік, иә, 70% жылдық үстеме ақы, өсім ақы, болмаса табыс алып келеді. Бұл жерде сізде $30,000 жұмыс жасайды. Егер де сіз бұрындары бізде жоба осы 10-90 жобасы жаңадан бастауын алған кезде, жаңадан жұмысын бастаған кезде, сол кезде сіз $30 модульде түгел маркетинг план бойынша партнерларыңызды түгел толтырып, команда құрып, солай әбден модуліңіз адамдарға толған кезде партнерларыңызға, иә, рет-ретімен, сан-санымен, оғынға шейін сіз келесі екінші модульді сатып алуға сізге мүмкіншілік берілмейтін. Қазір компания өзінің партнерларына осындай жақсы жеңілдік болып отыр. Біз мен жаңа айтып кеткенде, бұл деген жарнама акция, промо акция, промоушн болғандықтан, қазір сіз $30 модуліңіз бар ма? Егер райдода қаражатыңыз болып жатса, онда сіз $300 модульді сатып ала аласыз, $3000 модульді, барлық 3 модульді өзіңіз сатып ала аласыз. Сонда сіз 3 лицензияның иегері боласыз. Бұл жерде осы модульдер бойынша қандай шектеулер бар, лимит, соның барлығы шектеулер жинақталып жұмыс жасайды, иә. Сонда қараңыз, 50%-ыңыз бір жылдық, 60%-ыңыз, 70%-ыңыз барлығы қосылып осы шектеулер бірге жұмыс жасайды. Сонда осы 3 лицензияда сізде $3,330. Осындай көлемде ақша кошелектарыңызда жиналып, әрине райдо токенімен солай жұмыс жасай алады. Одан кейін еске сала кететін бір нәрсе, 10-90 жобасында райдо токенінің курсына қарап отырыңыздар. Қазір райдоның бағасы, бір райдоның бағасы $15. Енді болашақта қалай болып жатады, оны байқап отырамыз. Себебі веб токен профит программаларының кабинеттерінде көбінесе бағам деген ауысып тұрады. Оны өздеріңіз білесіздер. Райдоның да, доллардың да бағамы енді биржаға қарап ауысып тұрады. Сондықтан да қазір бүгінгі таңда $15. Болашақта қалай болып жатады, оны тағы да көре жатармыз. Енді стейкинг дегеніміз не? Стейкинг не үшін қажет? Стейкинг бұл сыйақы алу үшін, жылдық өсімақыны алу үшін өзіңіздің кошелегіңізда, әмияныңызда криптовалютаны ұстап тұру. 10-90-да біздің ұстайтын криптовалютамыз, токеніміз ол райдо токені. Енді $30 құрайтын модульді егжей-тегжейлі егерде қарасақ, мына жерде таблицада өте анық жазылған, стейкинг лимиті $300, жылына 50%, сонда сіз $150 пайда көресіз, иә, егерде $300-ды бір жылға салып қойсаңыз, иә. Бұл жерде сонан кейін сіздің бір айда алатын пайдаңыз көрініп тұр, $12.5, 12 айға бөлгенде, иә, $150-ды. Енді бұл сайттың бағамымен есептелетін ақша. Долларды әрине райдоның жаңа мен айтып кеткенде курсына бөлесіздер, сонда көретін пайдаңыз саналады, иә. Енді ары қарай кеттік. Құны $300 тұратын модульдегі стейкингті есептесек, онда бұл жерде сіз жылына 60% табыс көре аласыз. Сонда салынған $3000 қаражатыңыздан сіз бір жылда $1,500 пайда көресіз, иә. Ой, кешіріңіздер, $1,800 пайда көресіздер, иә. $1,800-ды 12 айға бөлсеңіз, онда ай сайын алатын сіздің $150-ыңыз шығып тұр бұл жерде, иә. Енді жаңа айтып кеткенде, егер сізде
қазір райдо токеннің не бағамы өте жақсы биржада, я егер де қаражатыңыз болып жатса, онда барлық лицензияларды алып, кезек-кезегімен модульдарды толтыра берсеңіз болады, стейкинге қоя берсеңіз болады. Бұл сізге өзіңіздің ойда ойыңыздағыдай өте жақсы жыл соңында өсім береді деп ойлаймын, я. Енді келесі соңғы модульді қарайық. Бұл $3000 құрайтын модуль. Бұл жердегі стейкингті егер есептесек, $30000 көлемінде райдо токенін қоя аласыз, я. Жылына 70% сізге өсім алып келеді. Бұл жерде сіздің көретін пайдаңыз $21000. Бұл енді қалай айтсам болады, нағыз алға қоятын мақсат деп ойласам болады, иә. 70% бен бір жылда $21000, бұл өте жақсы көрсеткіш, өте жақсы пайда, иә. Енді былай, егер 12 айға бөліп отырсаңыз, онда ай сайын сіздің көретін пайдаңыз $1750, иә. Таза пайданы астында көріп тұрсыз. Сонда сіз бұл жерден, егер лицензияның құнын алып тастасаңыз, таза $18000 пайда көреді екенсіз, иә. Өте жақсы табыс, өте керемет табыс. Бұл жерде әр адам өзінің алға қойған мақсатын діттейді, сондықтан да кішкентай бірінші лицензиядан бастап, ары қарай күнбе күн жылжи берсеңіздер болады. Бүгінгі жаңалық бойынша бұрынғы ескі былтырдан бері жұмыс жасаған WebToken Profit программасының бинар программасында, ескі бинар, иә, Векпен жұмыс жасаған, иә. Ол жерге партнерлар Век та кіргізді, АЦЦ да кіргізді. Сол жерде бүгін лимиттер көбейтіліп, кабинеттен конвертациямен шығатын век монетасының көлемі көбейді. Сондықтан да егер де қарап отырсаңыздар, биржадағы век монетасының бағасы өте жақсы төмендеп жатыр. Бұны мен үнемі айтам, криптовалютаның ережесі, қағидасы, волатильность деген, иә. Баға түседі, баға өседі. Оның бәрі қоғамның, қауымдастықтың жұмысына байланысты, қауымдастықтың қалай жылжып, қандай мүшелер келіп жатыр, олардың қойған мақсаты, қандай бағдарламаларға қатысып жатыр, соның барлығына байланысты болады. Қазір век монетасының, онан кейін райдо токенінің бағасы өте сатып алуға өте тиімді. Соңғы кезде осы 2-3 айдың көлемінде компания партнерларын, бұрын егер біз инвестор болсақ, иә, қазір бізді монеталарды, векті да, райдонында, кошелектарында, одан кейін холодный кошелек дейді, иә, енді қазақшаласақ суық кошелек болады, иә, сондай бейтарап кошелектарда ұстап тұратын холдерлар боламыз деп, бұл жайында бірнеше лидерлардың несі болған, вебинарлары болған. Бұл өте қызық, өте сондай тартымды дүние. Қалай инвестор боласыз, қалай деген бір монетаны алсаңыз, кошелегіңізге, әмияныңызға жинасаңыз, оны қалай деген ұстап, көбейтіп, жинақтап, иә, жыл сайынғы өсімін, тапқан табысыңызды санап, болашаққа бір өте жақсы жасайтын инвестиция деп, қазір компания өзінің партнерларын көз қарасын сондай жаққа бұрып жатыр, бөліп жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жаңа бағыт, Искандер Шамилевичтің қойып жатқан жаңа жолы, бағыты, бағдары деп ойлаймын, иә. Сондықтан да холдер болып та көрейік, себебі бұл өте тиімді. Жақын арада қазір Искандер Шамилевичтің жұмыс жасап жатқан блокчейн 2.0 деген жобасы іске қосылады. Бұл енді криптовалюта әлемінде, блокчейн әлемінде бір керемет технология жағынан да, ойының ұшқырлығы жағы бойынша да бір өте бір керемет жоба болайын деп тұр. Сондықтан да ешқандай қазір век монетасының бағасы түсті, райдо токенінің бағасы түсті деп ешқандай өзіңізді, енді қалай айтсам болады,
өкінудің, қорқудың, қобалжудың ешқандай қажеті жоқ. Ешқандай қажеті жоқ. Жаңа айттым, курс бағам төмен түсемі сатып алыңыздар, кошелектарыңызға жинаңыздар, стейкингпен көбейтіңіздер, век монетасының да, райду токенің де қолданатын уақыты келеді. Сол кезде әттегенай неге алып қалмадым, неге көбірек жинақтап алмадым, неге көбірек стейкингке қоймадым деп, кейін өкініп жатпаңыздар. Бұны үнемі айтамыз, бұл компанияның бағдары, бағыты, сондықтан да компаниямен бірге болыңыздар. Енді промо бойынша стейкингті есептеу, бұл деген таза математика, бұны өздеріңіз көріп тұрсыздар, е? Бұл жер енді бір сандар ғой, е? 30 долларлық модульда, 300 долларлық модульда, мысалы, сіз 2 лицензияны сатып алсаңыз, 2 модульда стейкинг лимитіңіз 3300 доллар болады, одан артық сіз кошелектеріңізді толтыра алмайсыз, я? Жылдық табыс 60% болады, я? Сондықтан жыл бойғы кірісіңіз, мына жерде 1980 доллар деп тұр. Бұл екі модульден көретін табысыңыз, я, таза пайдаңыз. Енді егер де сіз 3 лицензияның иегері болсаңыз, онда стейкинг лимиті бағана айтып кеткенде 33300 доллар, одан артық сіз қоя алмайсыз, жылдық табысыңыз 70%-бен шектеледі. Бұл енді ең үлкен лимит, себебі сіз 3000 долларлық модульдің иегерісіз, иә? Сондықтан да бұл жерде жұмыс жасайтын ақшаңыз 33300 доллар, көретін жылды бойы кірісіңіз 23310 доллар. Таза пайданы есептесеңіз, міне, экранда көріп тұрғандай, 19980 доллар таза пайда. Бұл деген лицензиялардың бағасын алып тастаған кезде. Бұл енді сіздің қалтаңыздан өзіңіздің салған ақшаңыз ғой, сондықтан да таза пайда осындай болады. Қалтаңыздан шыққан ақшаңыз деп қоямын, я, негізі 10-90 жобасында сіз 30 доллар, тек қана 30 доллар лицензия алып, партнерларды шақыру арқылы, я, өзіңіздің командаңызды құру арқылы бұл жерде өте үлкен табысқа жетуге болады. Сосын бұл жерде өте тез табыс, партнер келді ма, кошелегіңіз толды, партнер келді ма, кошелегіңіз толды. Өте тез бағдарлама бұл 10-90, я, жақында біздің жерлесіміз Астана, Нұрсұлтан қаласынан Ханшайым ханым өте үлкен жетістікке жеткен, я, осы 10-90 жобасында, қазір енді анығын білмеймін, бірақ та Искандер Шамилевич ол кісіге арнайы осындай жетістікке жеткен бірден бір партнер ретінде WebToken Profit-тің компанияның атынан керемет сыйлық жасады, MacBook салып жіберді, соны Ханшайым ханымның қолға алған көрдік. Себебі бұл кісі келді, көрді, сенді, өте әдемі жоба, өте үлкен мүмкіндігі бар екен, алды, жасады. Сондықтан да 10-90 жобасына мүмкін қазір бүгінгі күннен бастап бір жаңа көзқараспен қарайтын боларсыздар. Ары қарай кеттік. Енді паркинг, я? Паркинг. Бұл жерде 10-90 жобасында тағы да стейкингтен басқа паркингке век монетасын қоя аласыздар. 1000 век монетасын қоюға болады, я? 1000 век монетасы қазір өте аз ақша тұрады. Биржаға барыңыз, біздің Coin Galaxy-ге бағасын көріңіз. Өте әдемі баға, өте дәмді баға дейді, я, вкусный деп жатады ғой. Бағасы өте дәмді. Сондықтан да 1000 век монетасын сатып алып, оны паркингке қойсаңыздар болады. Әрбір 1000 век монетасына сізге күніне 5 доллар саналып түсіп тұрады. Бұл паркингтің жұмыс жасауы,
Егер күніне 5 доллар түсіп тұрса, онда 150 доллар айына сізге түседі. Айына 12,5%, ал жылына 150% кіріс түседі. Екен, сондықтан да паркингті де мүмкіншіліктеріңіз болып жатса, көзден таса қылмаңыздар, міндетті түрде қойыңыздар. Болашақта өте үлкен табыс алып келетін нәрсе. Енді қазір бағдарламалардың ішінде тек қана осы 10-90 жобасындағы стейкинг пен паркинг өте табысты болып тұр. Жұмыс жасап, осы деген ай сайын әкелетін табысын әкеліп тұрған жоба. Сондықтан да 10-90-ға назар аударыңыздар міндетті түрде. Қараңыздар, зерттеңіздер. Негізі бұл жерде ешқандай қиыншылығы жоқ. Шақ модуль, 30 доллар, 300 доллар, 3000 доллар. Жұмыс жасайтын ақшасы максимум 10-ға көбейтесіз. 30 долларда 300 доллар саласыз, 300 долларда 3000 саласыз, 3000 долларда 30 доллар саласыз. Осының бәрін ұстайсыз, көбейтесіз. Сосын айта кететін нәрсе, ол жерде егерде сізге стейкингте тұрған токендеріңіз қажет болып жатса, проценттерінен де, начислениядан түсіп жатқан күнде осы түсіп жатқан пайыздарынан, одан кейін өзіңіз салған ақшадан депозиттің өзінен райдо токенін шығарып, оны қажетіңізге жұмсай аласыз. Сондықтан да бұл жерде ешқандай шектеу жоқ. Лицензияны бір алдыңыз, оның ешқандай шегі жоқ. 100 күн, 110, 120, 150 күннен кейін лицензияңыз бітіп қалады деген әңгіме жоқ. Тиімділігі осы лицензиялардың. Әрі қарай кеттік. Енді қаражаттарды толықтыру және алу. 10-90 жобасына егер кіремін, жұмыс жасаймын, кошелектарымды толтырам десеңіздер, онда лицензияны қалай сатып аламыз, иә? Лицензияны сатып алу үшін өзіңіз рефералдық шақыру ссылкасын аласыз спонсорыңыздан, одан кейін тіркелесіз, одан кейін кабинетіңізден, мына жерде көрсетіліп тұр міне, USDT TRC 20 деп, иә? Тура осы міне кошелекті аласыз, USDT TRC 20, себебі қазір 10-90 жобасы USDT-мен жұмыс жасап тұр. Осы кошелекті аласыз, одан кейін USDT-мен CoinGalaxy биржасынан ба алып толтырасыз. 30 доллар көлемінде, сосын 10-90-ның өзінің биржасы бар. Сол жерден 2 райды сатып аласыз 30 доллар, егер модуліңіз болса. Егер де одан да көп 3 модульді алам десеңіздер, онда енді соған сәйкес соманы толтырасыз, иә? 2 райдо токен болмаса 30 доллар алсаңыз, бітті. Орныңызды сатып аласыз, лицензияңыз активироваться етеді, бітті. Кошелегіңізді толтыра бересіз. Осыны шатастырып алмасаңыздар болады. Одан кейін кабинетке не келеді? Век монеталары келеді. Век монеталары бізде паркингте тұрады, сондықтан да кабинеттің ішінде 2 адрес тұрады. Одан басқа, сырттан, егер де сізде, мысалы, CoinGalaxy-де болмаса, ProfitBot-та, райдо токені бар болса, сіз ол райдоны осы жаққа сырттан алып келіп толтыра алмайсыз. Ондай мүмкіншілік берілмеген, тек USDT және осы USDT-ға 10-90 жобасының ішінде өзінің биржасы бар, сол жерден райдо сатып алуға мүмкіншіліктеріңіз бар. Солай модуль аласыздар. Ал былай сырттан, басқа жақтан райдо токенін ешқалай кіргізе алмайсыздар. Бұл енді Век Авто сияқты өзінің экосистемасы бар жоба. Век Автоды да білесіздер. Барлығы кабинеттің ішінде жасалынады. Өзінің биржасы бар. Өзінің ішкі аударымдары бар. Сондықтан бұл жерде тура солай. Енді бұл жерде жұмыс жасап жатқан, өсіп жатқан, стейкингте тұрған райдо токендерін сіз сыртқа басқа бағдарламаларға жібере аласыз. Мысалы, Golden Райдо жобасына, осы жерден райдо токендерін алып кіргізе аласыздар. Болмаса, енді қандай да бір қаражат болған, қажет болса, бәріміз адамбыз ғой,
онда сіз оны Coin Galaxy биржасына шығарып, сатып, солай жұмсай аласыз, я ақша жасай аласыз. Бұл мүмкін, бұл қол жетімді, мына жерде жазылып тұр, сыртқы биржаға және басқа кабинеттерге шығар, ой, басқа жобаларға шығару қол жетімді деп, я. Содан кейін бір өте жақсы момент, я, өте бір жақсы момент бұл жерде, бұл жобада. РА токенін кабинеттер арасында ішкі аударымы қол жетімді. Ішкі аудару внутренний переводы дейміз, я? Сонда егерде сізге жаңа партнер тіркеліп жатса, онда сол кісінің кабинетіне кошелегін алмай-ақ, сіз ID номері сөнген почтасы бойынша ақшаны аудара аласыз. Ақша болғанда РАЙДУ токенін аудару сол қол жетімді. Ол кісі сонда биржаға да бармайды, USDT-мен де толтырмайды. Егер сізде артық болып жатса, спонсорлық көмегіңіз ретінде Raido токен ішкі аудармамен аудара аласыз. Бұл да қол жетімді. Енді қаражатты сату. Сіздің өзіңіздің болып тұрған сатып алынған модульдің шектеулеріне, лимиттеріне сәйкес жасалынады, болмаса жүзеге асырылмады, я. Бұны қалай оғамыз? Бағана басынан бастап айтып келе жатырмын, әлі де айтамын, я, $30 модульда $300, одан артық деген сізге лимит бойынша көрген табысыңыз бар, басқасы бар, я, ол кабинеттен тек осы лимит шектеулері бойынша қаражат сата аласыз. Қалай сатып алдыңыз, толықтырдыңыз, соншама сата аласыз. Бұл жерде менің ойымша партнерларға өте ыңғайлы, өте қол жетімді. Одан кейін қалай айтса болады, өте тез, е, өте тез ол ішкі аударымдар, внутренние переводы. Осыған көңіл аударыңыздар, назар аударыңыздар. Себебі WebToken Profit-тің көп бағдарламаларында жұмыс жасауға өте ыңғайлы қылып қойған, я. Бүгін 10.90 жобасы туралы айтатынымыз осы ғана, я. Бұл енді сұрақтар мен жауаптар. Бұл енді бүгінгі таңда өте қарқынды дамып жатқан үздік жобалардың бірі десем болады, себебі қауымдастықтың ішінде бағдарламалар әртүрлі болып жұмыс жасап тұрады, білесіздер, иә. Қазір бинармен 10.90 жобасы ең үздік, ең табысты жобалардың бірі. Осы екеуі жобалар бізде бірнеше, иә. Сондықтан да 10.90 жобасында болыңыздар. Қандай стейкинг лимиттер берілді, соның бәріне назар аударыңыздар. Енді менің айтпай кеткен бір нәрсем болуы мүмкін. Қазір мен қарайын, я, файлдарды ашып. Так, я, менің айтпай кеткен бір нәрсем бар. Бұл промоушен, жаңа басында айтуым керек еді, бұл промоушен менің айтып кеткенім, я, осы үш модульді бір адамға сатып алу ешқандай шектеусіз, я, командасының құрылымы толмай, модулі толмай, ол кісі үш модуль алам десе, оның бәрі мүмкін. Бұл промо 9 маусым күні басталды, 9 шілде күніне шейін созылады. Бүгін егер маусымның 30 болса, міне 9 күн қалды. Сондықтан да мен ойлаймын, мен тыңдап отырған көп серіктестер 10.90 жобасында бар, осы промоушенді пайдаланып жатыр, командасына жеткізіп жатыр деп ойлаймын, я. Енді 9 күн қалды промоушенға, кім біледі, мүмкін Искандер Шамилевич бұны ұзартатынды шығар, оны әлі уақыт көрсетер. Қазір уақыт бар, сондықтан да осы мүмкіншіліктен қалмаңыздар, пайдаланыңыздар. Стейкинг мен паркингтің табысын көріңіздер. Райдо токені мен век монетасын жинақтаңыздар. Бұл енді жақсы, өте жақсы, мен ойлаймын, өте жақсы ұсыныс деп. Сұрақтарыңыз болса қойып жатыңыздар. Мен қазір ол сұрақ жауап деген
файлды алып тастадым. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, сұрақ қойыңыздар. Сұрақтарыңызға жауап берейін. Егер сұрақтарыңыз жоқ болса, онда мен сіздермен қоштасамын. И чат ашылды, сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Сұрақтарыңыз жоқ болса, мен ойлаймын, мен сіздерге енді мейлінше өте оңай, өте жалпақ тілмен, көп сандармен сіздерді назарларыңызды басқа жаққа аудармай, көп сан бермей, осы үш модульдің арасында мейлінше барлық ақпаратты жеткізіп білдім деп ойлаймын, иә. Сұрақтарыңыз жоқ болып жатса, онда бүгін мен сіздермен қоштасамын. Қанша сумма қоюға болады дейді Жанар ханым. Мен жаңа айтып кеттім. Егер 30 долларлық модуль алсаңыз, $300 қоя аласыз. $300 модуль сатып алсаңыз, оны лицензия деп санайық, $3000 толтыра аласыз. Одан аз мөлшерде қоя аласыз. Бірақ максимум шегі лимиті әр модульдің бар. 30-дікі 300, 300-дікі 3000, 3000-дікі 30000. Курстың бағамы $15 болса, онда оны сол бағамға бөлеміз. Егер де райды токеніне ыңғайласақ, онда былай болады, Жанар ханым, қараңыз. $30 лицензия сатып алдыңыз. Ол 2 райды токеніне тең. Ол кабинетке сіз тек стейкинге $300 сала аласыз. $300 дегеніміз $15 бөлсек сайттың бағамына, ол 20 райдо токені, одан артық сала алмайсыз. Одан кейін сіз кабинетті сатып алған кезде сізде 2 стейкинг тұрады, біреу век монетасымен, біреу райдо токенімен. Егер де сіз векті де стейкинге қойып, райдоны да стейкинге қойып қойсаңыз, онда век пен райдоның көлемін қосқан кезде екеуі $300 аспау керек. Мысалы, векті сіз $100 қойдыңыз, райдо токенін $200 қойдыңыз, болды. Одан артық сіз кабинетті толтыра алмайсыз. Бұлайша айтқанда, бұл шектеу. Жеткізе білдім деп ойлаймын. $300 модуль тура солай. Ол жерде тек $3000 жұмыс жасай алады. Тағы сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Болмаса, мен сіздермен қоштасамын. Вебинарды записте қайтадан көрерсіздер. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына қалдырып жатыңыздар, комментарий түрінде, иә. Мен қарап отырамын, сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамын, иә. Жауап берем де, иә. Енді барлығымыздың спонсорларымыз бар, иә. Сұрайтын адамдарымыз бар, бізді жетектеп келе жатқан көшбасшылар бар, иә. Білмей жатсақ, кеңес аламыз. Сондықтан да үнемі вебинарларға келіңіздер, сұрақтарыңызды қойып отырыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Сау-саламатта болыңыздар, күндеріңіз, кештеріңіз жақсы болсын.